Қазақстан тағы қара жамылып отыр. 12 маусымда осымен 12 рет аза тұтамыз. 14 үзілген өмір. Қайғы жұтқан 14 отбасы. Абай облысында өрт өршіген тұста жоғалып кеткен орманшылардың аман оралуын жақындары ғана емес, тұтас жұрт тілеп отырды. Бірақ кеше қаралы хабар жетті. Ал бүгін қайтыс болғандардың есімдері жарияланды. Екі бірдей отбасыдан әкесімен ұлы бірге келмеске кеткенін естіген халықтың қабырғасы қайса түсті. Қара жамылған отбасыларға көңіл айтып, соңғы ахуалды білу үшін президент Қасым Жомарт Тоқаев Абай облысына барды. Мен мемлекет басшысы ретінде болған жағдай үшін кешірім сұраймын, деді ол. Дүйсенбі күні бүкіл еліміз бойынша жалпы ұлттық аза тұту күні жарияланды. Мы будем скорбить вместе с вами, вспоминать их имена. Еще раз высказывая свои соболезнования. Помогай там.